Баршаға сәлем, бүгінгі хедлайнер бағдарламасынан көретіндеріңіз. 1.90 сериалының жаңа маусымы жарыққа шығады. Мүсірепов театры 76-шы маусымын ашты. Серікбол Сайлаубек жағымпаздар мен жалған достарына ән арнады. YouTube желісінде миллиондап қаралым жинап, әп сәтте өз көрермендерін тауып үлгерген 1.90 сериалының көптен күткен кезекті кезеңі жуырда жарыққа шықпақ. Тұсауы кесілетін жаңа маусымның бұл жолғы атауы «Жолдастар». Заманауи әзіл қалжың, виртуал әлем, Instagram шеңберінде ойлау, интернеттегі мінез, бар дүниені экран арқылы қабылдау сияқты өзгерістер уақытында өмір сүріп жатқан жастардың бейнесі туындыда тамаша суреттеледі. Кешегі сыныпта тәртіпсіз бір ғана қожа болса, бүгінгі 1.90 сериалында сыныптың бәрі қожа, яғни қожалар сыныбы. 1.90, тағы 1.90, лавантер деген үш бөлімде жасөспірімдердің әр шақта бастан өткерген қызықты кезеңдері баяндалады. Ал жарыққа шығатын жаңа бөлімде жастар арасында танымал бірнеше жас актерлер мен блогерлер бой көрсетеді. Солардың бірі Әлия Бауыржанова. Көрермен көзайымына айналған актриса «Жолдастар» сериалында кімді сомдайды екен? Ол жақта енді үлкен рөлді ойнадым деп айта алмаймын. Себебі енді полностью айтпай қояйын, мен қарапайым қызды ойнадым да ол жақта. Бір ауылдың қызы болам, кішкене рөлім болды. Бірақ өте күшті проект, рейтингі үлкен ғой. Соның енді шығуын күтіп жатырмыз. 1.90-ның ең басындағы актерлар сосын, одан кейін тағы 1.90 деп қосылды ғой. Тағы 1.90-да енді басқа актерлар ойнағаннан кейін ол жақтағы актерлар болмайды, тек ең бірінші бөліміндегі актерлар ғана ойнайды ғой. Ой жеңге, ой жеңге, құтты болу қамын ойлап қой жеңге. Ой жеңге, сіз бен бізде таусылмасын той жеңге. Арман ойдан табылу. Барасын ба сен бірге менің туған өлкеме? Шоу-бизнестің де, той-бизнестің де сәнін келтіріп жүрген Серікбол Сайлаубек жағымпаздар мен жалған достарына арнап ән шығарды. Жаңа туынды «Шаршадым» деп аталады. Тіпті әнші жаңа туындының жарыққа шығуы жөнінде жазған желідегі жазбасында «В общем, бәрінен шаршадым» деп нүкте қойған. Ал мұны оқыған жұрттың бір бөлігі «Бұлайша кейістік танытуға болмайды» деп Серікбол мырзаны сабырға шақырса, енді біреулер «Ой жеңге» деп қанша уақыт болды айтып жүргеніңе әрине шаршадың деп қалжыңға сүйеген. Жанна, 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 ты моя. Нас не зря свела с тобой судьба. Лишь глаза посмотри и ничего мне не говори. Жанна, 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 ты моя. Так легко свела меня с ума. Образ твой, и я сам не свой. Не вижу смысл этих дней без любви твоей. Күз, маусым ашар мезгіл, жаңа жобалардың, тың идеялардың жүзеге асар сәті. Өнерсүйер қауымның жылдың бұл мезгілін асыға күтетіні бекер емес. Өйткені араға айлар салып сүйікті театрлармен, жақсы көретін актерлермен қайта қауышады. Күні кеше еліміздің маңдай алды Мүсірепов атында Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театры 76-шы маусымын ашты. Маусым ашар Әзілхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мол жылдар» қойылымымен бастау алды. Бақытқа ұмтылған қос ғашықтың махаббат жолындағы тартысқа толы тағдырын суреттейтін сахналық туындының қоюшы режиссері жас та болса бас болып жүрген Фархат Молдағали.
жастық пен махаббат, сұлулық пен нәзіктік, шынайылық пен іңкәрлік, сүйіспеншілік пен адамгершілік тақырыптарынан сыр шертіп, адамдық пен адалдықты сөз етер. Сертке берік екі жастың арасындағы ғашықтық жырларын шертер қойылым көрермен толы залды ұйытты. Қым-қуыт тірліктен шыраққа кетті. Актерлер қасиетті сахнаны, қадірлі көрерменді сағынып қалыпты. Қойылымға құлшына шабыттана кіріскен, алда театр ұжымы Оралхан Бөкейдің «Қар қызы» туындысын сахналамақ. Театр басшысы Азамат Сатыбалды осы жылдың соңына дейін 5 премьера жоспарланып отырғанын айтып, театр сүйер қауымды қуантты. Cardi don't need more press. Kill them all, put them hoes to rest. Walk in bulletproof vest. Please tell me who she gon' check. Murder scene, Cardi made a mess. Pop up, guess who, bitch. Pop up, guess who, bitch. Ding dong. Must be that whip that I order. In a new crib for my daughter. You know a bad bitch gon' spoil her. Got one in New York, need one in Georgia. Карди Би мен Офсет екінші сәбиін сүйді. Карди нәрестесімен және сүйіктісімен бірге түскен фото суретін Инстаграм парақшасына жүктеп, жанкүйерлерін қуантты. Сәби оралған көрпешенің көк түсіне қарағанда ерлі зайыптылар ұлды болған тәрізді. Еске сала кетейік, Карди өзінің екінші жүктілігі туралы бірнеше ай бұрын Инстаграм желісінде өнер көрсетіп жатқан сәтінде хабарлады. 28 жастағы Карди мен 29 жастағы Офсет 2017 жылдың 20-шы 40-ында жасырын түрде үйленген еді. Көп замай өнерлі отбасының Калчер Чиари есімді тұңғышы дүниеге келген болатын. I gave you everything, was mine is yours. I want you to live your life, of course. But I hope you get what you dying for. Be careful with me. Do you know what you're doing? Whose feelings that you hurting and bruising? You gon' gain the whole world, but is it worth the girl that you losing? Be careful with me. Қазіргі уақытта үлкен турға дайындалып жатқан Энрике Иглесиас жанкерлерін күтпеген жаңалығымен таң қалдырып отыр. 46 жастағы әнші өзінің Инстаграм парақшасында тыңдармандарын елең еткізген мәлімдеме жасады. Энрике «Final» деп аталатын жаңа альбомы мансабындағы соңғы туындысы болуы мүмкін екенін жеткізді. «Мүмкін бұл менің соңғы альбомым болар», деді әнші тыңдармандарының түрлі сұрақтарына жауап беріп. Өнер иесі сонымен қатар өзінің шығармашылық қызметін тоқтату туралы шешімді өздігінен қабылдамағанын және соңғы бірнеше жылда бұл жөнінде ұзақ ойланып барып байламға келгенін айтып отыр. Әнші The Weeknd бұдан былай Грэмми сыйлығына ұсынылмайды. Бұл жайлы батыстық беделді басылымдардың бірі хабарлады. Save You Tears хиті бил өте танымал болғанына және үздік хит парадтарда бірінші орынға ие болғанына қарамастан, әнші Грэмми мүсіншесін әлі де ала алмайды. Себебі Академия оның Billboard Hot тізімінде бір жыл бойы болған әнін елемегені үшін The Weeknd оларды сыбайлас жемқорлық жасауда деп айыптаған еді. Яғни музыкант біраз уақыт бұрын әлеуметтік желідегі парақшасында «Грэмми жемқор болып қала береді, олар менің жанкүйерлеріме және бүкіл салаға қарыздар» деп жазба қалдырған болатын. Инсайдерлер дәл осы үшін өнерпаз барлық номинациялардан айырылды деп мәлімдеді.
Әзірге осы бағдарламаның қызықты сюжеттерін YouTube-тан көре аласыз. Сондай-ақ Instagram-дағы Айқұлақ Хит ТВ парақшасына да жазылуды ұмытпаңыз. Аружан Дінсленова, хедлайнер үшін.